Kızılorda kalasında bak kızmetkerler arasında futzaldan Kızılorda kalası akımının turneri ötken bolatın. Dal osı Eurasia Sport Kişeninde bas koskan turnerde 8 komandanın arasında Atıraulık bak kızmetkerlerinden kuralgan Atırau Akparat komandası da bak sınadı. Bugünkü bizdiñ studiyamızga sol komandanın oyunçuları Kaysar Jetpisbaev jäne Nurislam Kumar kelip otur. Kayırlı taŋ, bugünkü bizdiñ studiyamızga koş keldiñizder. Koş kördük. Rahmet çakırandığınızda. Энди алды мен әңгіменің басын Атырау ақпарат құрамасынан бастасақ. Бұл қашан және қалай құрылды? Атырау ақпарат құрамасы ол бұрыннан бар команда. Өйткені ақпарат саласында да осы Атырау ақпарат құрамасы болып, Атырау ақпараттың қызметкерлері осы бақ сынап жарыстарға шығып жүр. Сонымен қатар банаға бақ қызметкерлері арасынан құрылған команда. Сол Атырау ақпараттың атымен Biz kalalık birinçiliklerge, her türlü turnerlerge, jarıştarga şıgıp jürgen komanda, o kazır kurulgan komanda emes, ol burundan bar komanda. Al jaña atalıp ötken sayıs Kızılorda kalasında boldu ya, osı turalı aytıp beriñizder. Kızılorda kalasında ötken sayıs, ol kala akımının kubogine arnalgan sayıs boldu. Mına bak kızmetkerler arasında bul jerge elimizdin tükür-tükürine misalı Astana, Astana'nın iki komanda geldi, Chimkent, Türkistan, Kızılordalık komandalar bak sınasta. 8 команда болуп, кыл мыктылар барлыгы жакшы дайындалган. Өткөн Астаналык курамалар ол өздөрүнүн ана каласында бак лига бар, мисалы, сол жерде катышат, сол жерде дайындалган, иктелген командалар. Ал бизде Атырау каласында ондай турнир жок. Бак кызматкерлерине арналган арнайы. Дегенмен калалык биринчиликтерге манага Атырау каласынын болашакта манага Атырау ақпарат курамасынын осы республикаларга дайындыгы ретинде Сол мақталармен бізде сынасып дайындалып жүрміз. Алдың жылы қатыстық, биылда тағы да шығамыз деген жоспар бар. Қызылордаға жарыс жақсы, әдемі өтті. Ұйымдастырушылар. Нәтиже қалай болды? Нәтиже енді. Екі командаға бөлінді ма қатысушылар? Екі топқа бөліндік, 4-4 командадан. Өзіміздің топтан біз екінші орынға шықтық. Ана бірінші топтың құрамасымен кездестік. Полуфиналдық ойында Астаналық Қазмедиа құрамасымен кездестік. Онда есеп, жалпы есеп, ойындағы есеп тең аяқталып, бірге бір болды. Енді пенальтиден бағымызға бұйырмай, осылай пенальтиден ұтылдық. Астаналық командаға, өйткені біздің Қазмедиа құрамасы ол жинақталған құрама. Оның ішінде бана айтып өткен бақ лиганың мықтылары кәдімгідей іріктеліп алынған, иә. Сол лигада ойнап, сол лигада шыныққан аптасына банаға Екі турнирге қатысатын командалар мысалы. Демеушілермен, сондайлармен шығады. Ал бізде де осал емеспіз енді. Өзімізде дайындаламыз, ақпараттың алаңы бар, қаладағы залдары бар дайындалатын спорт кешендері. Соларға барып шынығамыз, дайындаламыз. Осындай республикалық жарыстарға дайындық ретінде соларға шынығамыз. Қайсар, сіз бұл ойында үздік ойыншы атанапсыз, иә? Қалай ойлайсыз, сіз өзіңізді үздік ойыншымын деп есептейсіз бе? Жо, мен олай есептемеймін. Сол турнирде ойнаған бақ саласының қызметкерлерінің барлығы үздік мен үшін. Мен жай ғана қалған ойыншылардан гол санын басым түсті. Сол үшін ұйымдастырушылар сол үшін берді деп ойлаймын. Бұл сайыс кезінде бір күтпеген жағдайлар болды ма? Ауыр жарақат алу немесе қызықтар ма? Ауыр жарақат болмады. Қызық сәттер көп болды енді. Мысалы, Бақ саласындағы жарыстың өзі бір біз үшін қызық. Атыраудың намысын, атыраулық бақ өкілдерінің намысын біз республикалық деңгейде қорғап жүргесін. Өйткені ол жерде қиыны да бар, қызығы да бар, барлығы да болады, травмы да болады. Ал бірақ бұл жарыста біздің құраманың жігіттерінің ешқайсысы да ауыр жарақат алған жоқ. Барлығы сақпен ол жерде дайындық та бар, барлығы көмектеседі ол жерде. Өйткені бір жағынан біздің бұл жарыста не үшін бана жарақат алмай ойнауымыздың себебі, өйткені бізде команда құрамында барлығы 7 адам. Екеуі бағанағы негізгі құрамды ауыстыратын ойыншылар. Сол үшін дер кезінде ауысып, дер кезінде шығып, дер кезінде ойнап тұрды. Ауыр жарақат алатын сәттер болмады бізде, біздің құрамда. Ал бапкерлермен жұмыс жасайсыздар ма сіздер? Бізде Атырау ақпарат құрамасы бапкерлерімен негізінен бізде жұмыс жасамаймыз.
özümüz oynaymız, özümüz kalan zaldarında negizi bastapıda boldu. Sündürüp üretip jürgen bir aptalık bir sonday vaqta kelip üretip jürgen bir boldu. Al negizinen jalpı bizde arnay bapker jok Atırau kuramasında, Özümüz oynaymız, özümüz dayındalamız. Özümüzdün endi barlığı da bol Atırau akparat banağın bağ salasında jasağan men barlığı da burundan futbol oynayıp futbolğa qızıqatın. Sonday jigitler jan jaqtan bol birden irktele ketken jok. Karaldı, oynadığın kезінде de banağa başlık ben degen sıyaqtı aqılda asılıp süйтип баратын құрама. Бұрыннан осы футболда тәжірибесі бар адам. Иә, Атырау ақпарат құрамасы ол бұл республикалық жарысқа бірінші рет барып тұрған жоқ. Айта кетерлігі, Атырау ақпарат құрамасы республикалық жарыстарға алдыңғы жылдан бастап барды. Ол кезде спорт комментаторы Амангел Сейтханов ағамыз ескі турнирден басталған болатын. Сол жарысқа бардық. Ол жерде нәтижесі айттық. Одан кейін Тараз қаласына барған болатынбыз. Ол жерде де бағымызға орай екінші орын бұйырды. Республикалық түкпір-түкпірінен келген журналистер қатарынан сол екінші орын бұйырды. Ол кезде де мықтылар болды. Одан кейін уже Атырау құрамасын мықтылардың қатарына қойды. Одан кейінгі жарыс Астана қаласында болды. Парламент кап. Оған да қатыстық. Ол жерден де нәтиже жаман болмады. Дегенмен группадан шыққанбыз, плей-оффтан ұтылдық. Одан кейінгі жарыста мына мамыр айында Алматы қаласында Амангел Сейтханов ағамыз тағы ескелік турнир өтті. Ол жерден де үшінші орын алдық. Содан кейінгі жарыста Қызылордада өткен. Одан да үшінші орын алдық. Бес жарыстың үшеуімен нәтижемен қайттық. Керемет. Республикадағы кейбір командалар бар. Жыл сайын барат, бірақ мүлдем нәтиже жоқ. Орындары жоқ. Мысалы, үштікке кіре алмай кеткен командалар бар. Сосын барлық жерде енді осы өзіміздің әріптестеріміз аймақтан шыққан мықты команда деп біздерге өздері сондай баға береді. Керемет. Иә, өйткені батыс аймақтан осы батыс Қазақстан облысы, мысалы, Атырау, Ақтөбе, Орал, Ақтау төрт қаланың ішінен осы Атырау қаласының журналистері осы республикалық деңгейге қатысып жүр. Ал дәл осы футзалға қанша уақыт дайындалдыңыздар? Біздер жалпы негізі залда емес, мына өзіміздің Атырау ақпарат медиа холдинг қақ ортасында орналасқан ашық алаң бар. Көбіне сонда шынығып дайындаламыз. Түсік мезгілінде, кеш мезгілінде жарысқа барар кезде дайындық екі есе күшейеді. Барлығын жинап баратын балалардың нақтылап дейсіз. Жалпы енді журналист бұл уақытпен санаспайтын жұмыс қой. Өзіміз де білеміз. Дайындыққа қалай уақыт табасыздар? Енді алдын ала жұмыстарымыздың барлығын реттеп, сол дайындықтың уақыты белгіленгеннен кейін соған реттелеміз алдын ала. Бізде жалпы негізі белгіленген бізде уақыт жоқ. Қатсаң осындай дайындаламыз дейтін өзіміздің бір уақытымыз бар. Жұмыстан тыс уақыттар. Барлығының біздегі өздеріңіз білесіздер журналистика әрине жауапты сала сол жерде бағанағы біздің жігіттеріміз әртүрлі лауазымда қызмет атқарады газеттің дизайнерлері бар жасайтын дыбыс режиссерлары бар дыбыс режиссерлары да бар басқа да мекемелердің хатшылары бар баспасөз бұл жерде енді барлығымыздың бірдей уақытымызды бір жерге қоятындай нақты уақытымыз не жоқ белгіленген уақыт жоқ сол үшін біздер жұмыстан кейінгі кешкілі уақытта түнгі сағат 10-нан 12-ге дейін, 12-ден 2-ге дейін, 11-ден 1-ге дейін уақыт. Қай жерде залда бағанағы спорт кешендері мысалы сол жерде бос, сол жерге барып ойнаймыз. Ал былай осындай жарысқа нақтыланып дайындалады дейтінімізде жоқ. Ақпараттың полесінде. Спорт алаңында, иә. Спорт алаңында. Ол жерде бізде өздеріңіз білесіздер, күн сайын көріп жүрсеңіздер де болады. Түскі уақытта да кешкі уақытта да осы жерде де барынша ойнаймыз. Біз командамен жасақталған ағаларымыз бар, солармен бірге ойнап сол жерде шынығамыз. Ал әлемдік футболдан кімге жанкүйерсіздер? Әлемдік ойыншылардан енді әлем футболында жүрген мықтылар көп қой. Мен өзімнің футболға қызыққалы, футболды көргелі бала кезде бір болады ғой. Футболды көргенім әкелерімізбен ағаларымызбен көреміз. Ол кезде қызығатын екі ойыншым болды. Ол
француз Зинедин Зидан және португалиялық азамат Криштиану Роналду. Екеуінің ойынын үзбей қарайтын болдым. Әлемге дейін сондай қазір. Роналдудың ойынын қазір қараймыз. Енді жалпы өздеріңіз дәл осы салада бой көрсеттіңіздер, иә? Жалпы футболист қандай болу керек? Футболист қандай болу керек? Жалпы футболист жылдам, тез шешім қабылдай алатын. Нақты футболист болғасын, тез қимылдайтын ойыншы болған жақсы жалпы. Ол барлығы да оның барлығы жан-жақты дайын. Жан-жақты болу керек. Алдағы уақытта Атырау Ақпарат командасы қандай сайыстарға дайындалуда? Бізде Атырау Ақпарат құрамасы алдағы уақытта біз осы мамыр айынан бастап, 90 айына дейін осы бақ өкілдерінің арасында көптеген жарыс болады. Республикалық жарыс. Яғни жоспар бар. Жоспар көп, жоспар бар. Дайындықты да бастайын деп жатырмыз оған. Мысалы, кешегі жарыстан кейін әріптестеріміз өздерінің қалаларын осында жарыс өтетінін айтып шақырып жатыр. Енді уақытын нақты енді айта алмаймыз. Бірақ мысалы Шымкент қаласында, Тараз қаласында алдыңғы жылы қатысқан турнир болады деген ойлары бар. Және Талдықорған қаласында Бейсен Құранбек ағамыз еске алу турнирі. Неше түрлі жарыстар бар. Демеуші болатын болса, қолдайтын азаматтар болатын болса, біз барамыз міндетті түрде. Әрине, бұған демеушісіз кірісу мүмкін емес, иә? Өздеріңіз білесіздер. Неше түрлі жарысқа барып келе жатырмыз, барлығы да осы демеушілердің арқасында, демеушілердің қолдауымен барып келе жатырмыз. Бүгін енді біздің студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңіз үшін сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Әрдайым жетістіктеріңіз көбейе берсін дейміз.